Төлеген Айбергенов. Адамдар. О, адамдар, біргемін мен сендермен, ықыласыңа еш нәрсені теңгермен. Сендер менің бақытымның бұлағы, сендер менің дарыныма жел берген. Өздеріңмен өмір шыңын бірге астым, жарты құртты бөліп жедім, сырластым. Дүниеге келгенім жоқ шет жүріп, рахатын ойлау үшін бір бастың. Гүлістанға айналдырып тақырды, болат қолдар, алғыр милар ақылды. Сүйемін мен, сүйемін мен сендерді, алар демім қалғанымша ақырғы. Менің үшін бірдің тілің, жынысың, көбің ана, көбің аға інісің. Достық өскен, ерлік өскен ортаңа енген сайын кеңей түсер тынысым. Не кездессе, өздеріңмен көрмекпін, қарапайым адамдары еңбектің. Барлығыңда бағыштар ем сендерге махаббатын маған берсе жер көктің. Қолыңнан қала тұрса тас қаланып, құдіретіңе табынса аспан алып, сен жасаған бақытты көріп тұрып, сені сүймеу не деген масқаралық? Алдымнан көрген емес жол кесіліп, келемін демеуіңмен өрге шығып. О, адамдар, ғапу ет, шалыс бассам, кешіріңдер, менікі пендешілік. Төлеген Айбергенов. Өлеңді оқыған Қанат Айтөби.